Сіздерді 7 мамыр Отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Аға ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметке айтулы үлес қосқанына әрқашан мақтан тұтамыз. Еліміздің өркендеуі жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық және мол бақыт, бейбіт ғұмыр тілейміз. Шығын жаным құрбанды. Бұл күні біз қарулы күштер қатарында қызмет еткендер мен сапта жүргендерге құрмет көрсетеміз. Мемлекеттің, қоғамның және әрбір қазақстандықтың қауіпсіздігін қорғаушылар мен өз еліне шексіз берілгендер де сондай ілтипатқа ие. Мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Тыныш ұйықта кең дала. Сіздерді бүгінгі мерейлі мереке, Отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қарулы күштеріміздің қуаты нығайып, айбыны асқақтап, даңқы арта берсін. Халқымызда ер елінің қорғаны деген аталы сөз бар. Біз осындай жандардың ержүрек істеріне сай сый құрмет көрсете отырып, олардың өнеге алып, өсетін жас ұрпақ отанында адал қызмет етеді деп сенеміз. Мерейлі мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Әскерім бар айбатты, қолдасым бір тәңір. Біздің тәуелсіздігіміз бен тұтастығымызды, тыныштығымыз бен бейбіт тіршілігімізді қас қақпай күзетіп тұрған халқымызға қорған болған ұлттық әскеріміздің айбыны арта берсін. Ел халқына шат жарман күлкімен тыныш өмір сыйлауда әскеріміздің атқарып жатқан қызметтері ұшар теңіз. Армиямыздың айбынын асқақтатар, сардарлар мен сарбаздарымызға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтай отырып, зор денсаулық, қажымас қайрат, жанұяларыңызға бақыт пен шаттық тілейміз. Жоқ, сертпен берген антым. Барлығын әскери іске күн тоқтатып, елін жерін қорғап, өз қызметін мінсіз атқарып келе жатқан жауынгерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жемісті болып, әрқашанда аспанымыз ашық болып, еліміздің тыныштығы бұзылмасын.